Алтай қаласы Сарғусын ауылындағы Ертіс қазақ ерекше өнімдерін мәнерлеу диқандар селбесті кәсіптік қоғамы 2012 жылы 2 айда аңсаты желес өнімдерін базарға салды. Мұнда қымыран сусындығы, қатық, қаймақ, сарымай қатарлы 12 түрлі сүт өнімдері және жені, тары, талқан, құрт қатарлы жасыл түсті азықтық өнімдері бар болып, жалпы қазақ желес өнімдерден 17 түрліден астамын базарға шығарды. Бұл желес өнімдер аңсаты желес өнімдер маркасын алды. Аңсаты желес өнімдер зауытында 20 неше қызметкер бар болып, жылдық ерекше өнім өндіру мөлшері 120 тонна. Мөлшерінде. Базарға салынып жатқан бұл өнімдер түгелдей мемлекеттің астық қауіпсіздік толымдылық шартына үйлесіп, бүкіл Синжаңның жер-жерінен уәкілдік сатушы қабылдап үлгерді. Бұл өнімдер қазақ ұлтының дәстүрлі тағам үлгісі түрінде базарға шығып, тұтынушылардың қызғын қарсы алуына бөленді. Әсіресе қазіргі кезде адамдар аңсап тұтынатын жасыл түсті азықтық. Бойыңызға қуат, көңіліңізге шуақ сыйлайтын аңсаты желдес өнімдері. Әр аудандағы уәкілдік сату орындары Алтай қаласында Алтай қалалық ана-балалар денсаулық қорғау шипақанасының артқы ауласындағы жерасты сауда базарында 113 нөмірлі аула. Хабарласушы Қанатбек Кәкенұлы. Хабарласу нөмірі 13 57 91 97 489. Алтынтау жолы 9-ші көшеде Ертіс қыран қазақи ішпек жемек дүкені. Хабарласушы Серік Балаусұлы. Хабарласу нөмірі 13 31 97 60 450. Жемене ауданында жаңа базардың астың қабатындағы аңсаты ішпек жемек дүкенінде. Хабарласушы Рай Қабдырысұлқызы. Хабарласу нөмірі 13 77 93 90 920. Буыршын ауданында аудандық көне орта мектептің жанындағы Сұңқар дүкені. Хабарласушы Майра Мүтайқызы. Хабарласу нөмірі 13 57 91 87 309. Қаба ауданында Шегіра сауда базарындағы Құтты мекен сауда дүкенінде. Арғын Кеңасқанұлы. Хабарласу нөмірі 13 57 91 97 181. Көлбай ауылынан Жазира дүкені. Хабарласу нөмірі 68 30 512. Жұлдыз ресторанынан Еркін Тұрдылы. Хабарласу нөмірі 13 99 94 52 269. Көктоғай ауданындағы Шұғыла шағын районы Тұмар дүкені. Хабарласу нөмірі 18 03 48 69 117. Шыңғыл ауданында қатынастың қарсысындағы көне базардағы аңсаты желдес өнімдер дүкені. Хабарласушы Шолпан Таштаққызы. Хабарласу нөмірі 18 93 58 94 055. Бұрылтоғай ауданында Ұлжанар Ахметқызы. Хабарласу нөмірі 15 00 90 70 350. Аңсаты желдес өнімдерін топ парша сату орны. Хабарласу нөмірі 15 80 90 62 219. 13 31 97 69 939. 18 09 90 62 014. Құрметті көрермендер, сәлеметсіздер ме? Өздеріңізді Ағаш айдарының кезек санын көруге шақырамыз. Жуықта Шыңғыл ауданы ұйымдастырған Шыңғылдың мөлдір суындай атындағы қазақ халық әндерін қазақ тілінде аударып шырқау кеші Синжаң телевизиясының концерт залында кескінге түсіріліп, экранда тарқатылған болатын. Төменде тілшілеріміздің осы жайында түсірген арнаулы хабарын назарларыңызға ұсынамыз. Жуықта Шыңғылдың мөлдір суындай атындағы қазақтың халық әндерін ханзу тілінде шырқау кеші Синжаң телевизиясының көлсес салында сәтті қойылды. Oh,
біздің бұл істеп отырған жұмысымыз халықтан алып қайтадан халыққа берілді деп ойлаймын. Шыңғылаудан енді жақынғы жылдардан бері осы мына халық әндері туралы көп ізденістер жасап жатырмыз. Біздің қазақ халқы ән мен күйдің мекені ғой, асыл қазынасы. Сосын бізде өнердің әр түрін табу алуға болады. Соның ішінде бөгенайы бөлек бір түрі қазақтың халық әндері. Енді біздің мына біз енді біздің мемлекетімізде 56 ұлт бар. Әр ұлттың өзіне тән мәдениеті бар. Ал осындай бір үлкен елден қазіргі мына озық мәдениет арқылы әр жұмысты жақсы істеу жағында сен өз орныңды қалай табасың дегенде, өзіңдік орныңды қалай табу, бұл әрбір азаматтың басына үлкен сын. Сондықтан енді Шыңғылауданы осы бір халық әндерін жақынғы жылдардан бері әсіресе қазақтың тамаша халық әндерін реттеп, оның ішінен ең тамашаларын ханзу тіліне аударып, баспаға беріп, таспа етіп шығарғанбыз. Кейін кезекте өздеріңізді білесіздер, мына былтырғы Шина телевизиясының 3-ші арнасында болған қос тілді концертіміз болсын, Шыңғылдың мөлдір суындай. Қайтып, орталық телевизиясының 15-ші арнасы, яғни музыка каналының Әгугай Чунгу арнасында 6 бөлімдік Шыңғылдың мөлдір суындай атындағы халық, қазақтың халықтық әндерінің және қазақтың халықтық биі, яғни бей туралы, қазақтың мәдениеті, ұлттық дәстүр туралы үлкен жұмыстар істегенбіз. Енді бұның бәрі ең алғашқы түпкі ойы әсілі осы қазақтың халық әндерін ханзу тілдерін аудару арқылы бұрынғы сақарадағы сақана, өзіміздің қазақтың халық әнін сақанаға алып шығу, онын халықараға танытудай бір үлкен бір арман болатын. Енді бұл жұмысты басқа аймақ болсын, районымыз болсын алғаш қолға алып істеп жатыр. Кейде бір әндеріміз, мәселен ана Кайдо Идомигуға дүдәре ғой, бұл енді танылды. Тек бұлар тек бірден, екіден шығып жатыр. Ал ендеше біз бір біздің істеп отырған ошылғы жұмысымыз осы халық әндерін аударып, оны таспа етіп шығарып, бүгінгі міне Шинжан телевизиясының да арнайы концерт қылып қоюдағы мақсатымыз көлемді түрде, түйінді түрде осыған бет бұрып, көлемді түрде үгітін жасау. Сол арқылы осы елімізде осының жариандығын арттыру, үгітін жасау. Сол арқылы халық әндері арқылы біздің қазақты, қазақтың кім екенін, қазақ ұлтының тұрмысын, мәдениетін, болмысын, рухани дүниесін өзгелерге таныту. Шыңғылдың мөлдір суындай деп басталып, Сұлубай әнінің әсем сазына еліткен көрермен атаулыны айрандай ұйытып, қазақтың қалған дері шебер орындаушы жағынан жоғары өрге көтеріліп, жүрек жарды рухани жан дүниені дәп басып тербетіп, көрерменді өзіне тәнті етті. Шыңғыл аудандық парткөм халық үкіметі ұйымдастырған бұл кеш Шинжаң телевизиясының консерт залында кескін қалынып, қазақтың халық әндерін Шинжаң жазушылар қоғамының орынбасар төрағасы Еркеш Құрманбекқызының аударуымен ханзу тілінде асқақтата шырқалған көркем өнер кеші еді. Бұл айтқанда даланың әуенімен бірге бітіп, бірақ та әзіргі үлкен ортада елге онша қанық болмай жатқан үлкен қазақ халық әнінің базасы былай жатқанда ашылды қараймын. Ал енді бұл мен өзім былай деп бағалаймын, былай жатқанда әзіргі бұл заманның да талабы. Бір жағы халықтың өзі осындай бір үлкен бір рухани жақтағы осындай бір сұранысы бар. Шіркін, біздің мына рухани дүниеміздегі мәдениетке қатысты мына деталдарды, факторларды, одан кейін осындай бір рухани заттарды екінші тілге аударылса, осы кең көлемдегі тілдегі мына тыңдармандар білетін болса, одан кейін өте-өте мына мамандық жағына, мысалы бізде енді көптеген мына қарғаны зерттейтін
мына ортада үлкен ортада зерттеушілер бар, осылардың барлығында осы нәрселер қажет. Осы үстірудан алып айтқанда. Ал енді осыны ізір алып баруға кім күш шығару керек? Міне, партком мен қарғы өкіметі бұрайшығында өзінің бір маңызды жұмысының бірі болып күнделікті күн тәртібіне енгізіп осы жұмыстарды алып келіп отыр. Мен ойлаймын енді кейде әттеген айда бар, ода жоқ емес. Мысалы енді кейбір әндерді бір күннің екі күннің ішінде аударған, өйткені мына жақта уақыт мәселесі де. Одан кейін кейбіреулер мен өзім ойлаймын енді жалпы 90% ойдақтай болды. Өйткені кейбір әндерді мысалы аудару барысында мысалы 1-2 жылға да барған болу керек. Мысалы қара торғайды. Бұл Шыңғыл ауданының Шыңғылдың мөлдір суындай атты халық әндер концертінің 2011 жылы қыркүйекте Үрімжіде қойған концерттің жалғасы еді. Қазақтың халық әндерін Шинжаңдағы танымал әр ұлт әншілері ханзу тілінде асқақтата шырқап, тыңдарманның жүрек қылын тербетіп, жан сарайына жол тартты. Концерт көріп, өте әсерлендік. Шыңғыл аудандық партия комитеті, Шыңғыл аудандық халық өкіметінің басшылығында Шыңғыл халқы азаттықтан бері қарай нені қиыншылықтарды жеңіп, зор табыстарды қолға келтірді. Сол табыстың біреуі ретінде бүгінгі концертті көріп, біз қатты қуандық. Концерт өте тамаша болған. Оның тамашалығы қай жерде десе, қазақтың байырған дерін қазушыластырып, қазу тілінде бүтін мемлекетке қалқына беттеткендігі бұл үлкен таптырлық, әрі жаңалық, әрі алға басу. Бұны барлық адам оны қарсылады, әрі көп орындар бұны үйрену керек. Қазір біз ұлттардың өзара ынтымағы, ұлттардың берекесі, тату тәттілігі, мәдениет алмасуы осыны дәріптеп отырмыз. Бұл құрғақ сөз емес. Мәдениет алмасу деген міне осындай өзара тоғысу, үйрену, тіл ауыстыру арқылы болады. Сондықтан мынаны менше ең үлкен тапқырлық, жаңалық, сонымен бірлікте алға басу. 18-ші құрылтайдың рухына әбден үйлеседі. Сонда батыс өңірді қауырт ашқанда батыс өңірдің мәдениетін қазу, пайдалану, дамыту деген бұл орталықтың орналастыруы шақырғына да үйлесе. Сондықтан біз қатты әсерлендік, қатты қуандық. Ендігі айтарымыз бұны және де бұдан да жақсы дамытыңдар. Жалғыз Шыңғыл ауданы емес, әрқайсысы әр жердегі отырған қазақ ұлты бұдан пайдаланып, өзінің бай қадымғы әдебиет көркемдерін басқұлыққа таныстыру борышы бар. Бұған сол жердегі басшылық етіп отырған адамдардың қатты көңіл бөлуі талап етіледі. Осындай болғанда ғана бұны түсінеді, ұғады. Сонымен бірлікте қазақтың экономикалық жағындағы
жетістігі саяси жақтағы жетістігі ғана емес, мәдениет жақтағы жетістігі алға басуында түсінетін болады. Бүгінгі сахнаға қойылған ойындардың көп бұрын айтылып келген. Бүгін сендер көп сахнаға жаңа түрлер енгізіпсіңдер. Бірі сахнаның жалпы декорациясы өте жақсы орналастырылған, Шыңғылды бейнелеген, Алтайды бейнелеген. Соныменен бірлікте әртістерде көп жапа шегіп еңбек істеп, өз тілі болмаса да қансу тілі бойынша бұны айтып шығу, бұл да жақсылық. Сондықтан да мен жақсы бопты, сәтті бопты, үйренуге татиды. Мұнан кейін де бұдан жақсы дамитындығына сенем. Сонымен бірлікте аудандық комитетке, аудандық халық өкіметіне, Шыңғылдағы арық халқына үлкен рахмет айтамыз. Олардың мұнан кейінгі өмірлерінің көңілді рухани азықтарының мол болуын тілейміз. Шыңғыл қарыштап дамсын, алға бассын. Көрерменнің шатырлаған шапалағыны сүйікті әншілеріне деген құрметін, халық әніне деген сүйіспеншіліктерін бейнелеп отырды. Концерт бірыңғай әнмен ғана емес, Шыңғыл аудандық көркемөнер үйірмесі әртістерінің орындауындағы Шыңғылдан шыққан дауылпаз күйші Дәулет Халығұлының Ауылым күйімен және білезік сынды биімен ұласып, көрерменге эстетикалық ләззат бағыштады. Біздің енді осы жолғы мына Шинжан телевизиясының бірінші арнасында, яғни Ханзу каналында қойылған Шыңғылдың мөлдір суындай атты көлемді концертіміз біздің Шыңғыл ауданынан жөнелгенде үлкен сахнада қойылған үшінші ретке концертіміз. Осы өткен жылдың соңына ала шұғыл дайындық көру арқылы осы мына 2013 жылы міне әуелетіп ән салған айдарындағы қалғандар негізеткен Шыңғылдың мөлдір суындай атты екінші үлкен көлемді концертімізді мына Шинжан телевизиясының бірінші арнасында, яғни Қансу тілі арнасында әкеп қойып отырмыз. Енді алдыңғы ретке қойған концертіміз былайша айтқанда 2011 жылы 9 айда қойған концертіміз Шинжан телевизиясының үшінші арнасында. Ол қос тілде концерт болатын, яғни қанзуша, қазақша екі тілде жүргізілген. Ал енді осы ретке мына екінші таспаға арналған концертіміз кілең қанзу тілінде жүргізілді. Әртісіміздің 91%-ден астамы негізінен бірақ қазақ әртістер, одан кейін 11% шамасында басқа ұйғыр, қанзу ұлты сияқты осындай басқа ұлт әртістері бар. Көрермендердің бәрі қол соғып, мынау керемет болған концерт болды деді. Басшылардың жақсы қолдауы, мән беруі, көрермендердің жақсы қарсы алуы сияқты жақтардан бұл өте жақсы тамаша бір концерт болды деп есептейміз. Енді осы ретке концертімізге біздің қоғамның әр саласынан көптеген көмектер болды. Былайша айтқанда Шыңғыл аудандық көркемөнер үйірмесінің тек әртістеріне қарап сүйеніп жұмыс істейтін болсақ, бұдан адам жетіспеу, әртіс жетіспеу түрлі жақтағы көптеген қиыншылықтарға түп келетін шындық. Сосын бұны қоғамның әр саласынан, мысалы осы Жүнгі қазағындағы қазақтың әйгілі атақты әншілерінен арнаулы ұсыныс етілдік, одан кейін басқа қатысты орындардан әртіс ұсыныс ету арқылы өзіміздің Шыңғыл аудандық көркемөнер үйірмесінің әртістерін негіз еткен басқа жақтан да әртістерді қабылдау арқылы, көмекке шақыру арқылы осы концертіміз сондай тамаша сәтті жүрілді. Мен осы орайда Шыңғыл аудандық мәдениет және тәрбие мекемесі атынан және жалпы Шыңғыл аудандық көркемөнер үйірмесі атынан және жалпы осы мәдениет көркемөнер саласындағы жолдастар атынан осы концертімізге тығыз сәйкес көмек қолын созған сәйкескен жалпы жолдастарға ерекше рахмет айтамыз. Рахмет. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова
Жарайды, құрметті көрермен, айдарымыздың кезекті бөлімі осымен аяқталды. Келесі кездескенше, сау, сәлемет болыңыздар.